Әлемдегі ең қымбат дәрілердің бірі Қазақстанда алғаш рет қолданылды. Бірінші препарат омыртқаның бұлшықет атрофиясы диагнозымен туған 4 айлық сәбиге салынды. Бұл туралы Қазақстан халқына қоры хабарлады. Золгенсматта дәрінің құны 1 миллиард теңге тұрады. Дәрі сәтті егіліп, нәрестенің жағдайы қалыпқа келген. 8 сәуірге дейін тағы 3 балаға дәл осы дәрі салынбақ. Күрделі емдом ана мен бала орталығында жасалады. Қымбат дәрі-дәрмекті сатып алу және осы саладағы мамандарды оқыту жұмысы Қазақстан халқына қорының қаржыландыруымен жүзеге асты. Қор жұмысына байланысты бүгін премьер-министрдің орынбасары да пікір білдірді. Ералы Тоғжанов көмек ала алмай жүрген науқастар болса, өзінің атына өтініш жазуға болатындығын айтты. Әр мәселе жеке-жеке қаралатынын айтты.